Биылғы су тасқына кезеңіне 8 мың тоннаға жоқ инертті материал, 31 мың 500 дана қап, 80 тонна жанар жағармай дайындалған. 13 мың адамды қабылдай алатын уақытша орналастыру пункттері дайын тұр. Су тасқынына қарсы күрес жұмыстарына 707 миллион теңге бөлінген. Қазынада шұғыл қажеттіліктерге арналған 2 миллиард 213 миллион теңге бар. Осы Петропавловка ауылында олда жоғары жақтан келетін еріген қардың суын қауіпі бар. Сол себептен осында елді мекендер біз осындай тізімге енгізіп отырмыз. Одан басқа мысалға деген Ақтөбе қаласы былайда кіріп отыр. Айтекебе ауданы Жүргенов атындағы ауылды, сосын деген Талдысай ауылы, олар деген Ырғыз өзенінің бойында орналасқан, ол деген толық елді мекен бәрі кетеді деп білеміз. Бізде деген нақтыланған бір көше, екі көше, 20 үй, 30 үй. Дәл осындай жағдай, мысалға, барлық ауданда бар. Бізде тек қана осы қауіп жоқ аудан, су тасқыны ол Байғанин ауданы. Шалқар ауданында деген Шалқар көлінің кесірі. Егер де толып жағасын шығып атса, онда деген ондай қауіп бар. Су тасқынына дайындық жұмыстарымен қатар өңірде қар шығару жұмыстары да қызған. Бригадалардың жұмысын өткен тәуліктерде жауған қар екі есеге еселеген сыңайлы. Бүгінге дейін полигондарға 154 614 текше метр ақ-ұлпа шығарылған. 4-5 наурыз аралығында деген республика оқу жаттығы өтеді. Соның барысында біз осыларды бәрін тексереміз. Одан басқа жаңа айтып кеткендей, бізбен жергілікті атқарушы органдармен және жол қызметтерімен бірлескен топтар құрылды. Олар деген 24 ақпаннан 5 наурызға дейін осының бәрін тексеріп, нақтылап анықтаймыз. Дайын ба, дайын емес пе, егер де дайын болмаса, осы бойынша құзырлы мемлекет органдарға осының бәрі баяндалып, ұсыныс енгізілетін болады. Көктемгі су тасқынына қарсы құрылған облыстық, қалалық және аудандық комиссия құрамы синоптиктермен бірлесіп, Елек және Қарғалы өзендерінің Ақтөбе су қоймасының деңгейін тексеріп өткен. Қар қоры өткен жылмен салыстырғанда едәуір төмен болып шыққан, яғни үш ірі су қоймасындағы су көлемі 60%-ға бос тұрғандығы анықталған. Қала аумағында кеше жауған қарға байланысты өзен мен тоғандағы су деңгейі ақпан айының соңына дейін қайта тексерілетін болады. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.